Саламатсыздар, ассаламу алейкум, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш, лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын, иә. Жақында осы Авиа Адикус кешемі, үшім жақында, сол жақында емес, бір екі күндікте, біліп, кешіріңіздер, кішкене қобалжып отырмын, кішкене очки кигесін бе. Так, но негізінде көздің зрениянікі негізінде өте керемет очки, осындай ұзақ вообще бәріне осындай алып алуға кеңес беремін. Рахат көзді ауыртпайды әсіресе, бәріне алуға кеңес беремін тіпті, потому что телефонда 99% отырамыз бәріміз. Так, Авиа Адикус өте керемет видео шығарды. Блогерлер казино жарнама жасайды деп негізінде мен оны шығарған болатынмын. Маған енді көп внимание ешкім обращать етпейді ғой, бірақ Авиа Адикус қатты риза болып қалдым. Бауырым, жарайсың, ё-моё, анаған дух керек қой бауырым, ё. Просто ты разорвал контент казахский. Міне сен нағыз ер азаматсың, бауырым. Так, бауырым, жарайсың, мықтысың сен. Так, енді... Ема, кешіріңіздер. Я, Сажол, Ахон, Диляра... Әсіресе осы Диляраға мен өзім алданып қалдым шыны керек. Иә, банағыдай ұттым, Диляра менің өзімнің сүйікті блогерім еді. Ақпанда жалпы әнендердің отбасының көбісі маған өзіме ұнайды. Сонда Диляра реклама жасады, типа мен ұттым, анау мынау, үшін банағыдай 3 мың теңге салсаң, үшін 3 мыңнан жоғары салсаңыздар, ұтасыздар 50 мың теңге бересіздер деп. Да никакой 50 мың теңге берген жоқ, 125 бесплатно айналдыратын бір өтірік. 30 теңгеге айналдыра бересің, отсаң максимум 90-80 теңге отасың. 150-ің бәрін айналдырдым, дым шыққан жоқ, 200 теңге оттым содан. Иә, 10 мың теңге пополнять еттім, үстіне так 7 мың теңге берді. Ол 7 мың теңгеде өтірік, оны да ұтылдым, 10 мың теңге түгел ұтылдым. Түгел ұтылған жоқпын, 1100 теңге ма, 1300 теңгеге выплата жасаттым. 10 дәрем болып берді. Бір күн қазір не істеймін, ертеңгісі күні бір любой уақытта берді. Е, мә, ойлап қараңыздаршы, какой-то 1300 теңгені олар дейтін 5 минут, 10 минутта салудың орнына моментально пополнять ете аласыз. Оны алу дейтін, ой, как проблематично. Достар, кім кінәлі? Қазақ блогерлер кінәлі ғой. Не ол? Қалаулымда анау Әлібек жүр. Бұрын қалаулымда жарын іздеген Әлібек реклама жасап жүр. Реклама жасайды. От третьего лица жасамайды жарнаманы, білесіздер ме, қалай жасайды? Мен бүгін қиналып жүрдім, маған ақша керек болды, үшін бағанағыдай маған ақша керек болды, алдым, үшін бағанағы, мына жалақы қолма қолдан ұттым, мінекей аккаунты мына жерде, осылай алдайды халықты, зачем ол? Неге адам затты, адамды харам жолға тартады, мен соны түсінбеймін әлгінгі дейін. Так, иә, маған да осындай айтпақшы, казино 15 секундтыққа 70-60 мың береміз деді. 60 мың береміз деді, өтірік алдамай ақ қояйын, 15-ақ секундқа. А ол кезде маған жалпы өмірімде постоянно ақша керек болады, маған ақша керек болды. 60 мың класстастарымды айтып жүрді, жасай бермейсің бе? Жасауың жасаймын ғой, бірақ маған сеніп, семьясынан айлық пассажы, квартирасынан, машинасынан ішіп кетсеші. Кім себепші? Мен себепші боламын, қазақ блогерлер себепші. А Диляраның артынан мен ойнадым 10 мың теңгемді. Мен 19 мың теңге ұтылып қалдым на самом деле. А мен Диляраға сендім, білдей біліп жүремінің каналының админі болғанымен мен ақсы, мен де сеніп қалдым. Үлкен апаларым сенеді, анда оп-оңай тіркелесіз, дым подтверждение жасамайсыз, тек пополнить етесіз, болды каспимен толтырасыз. Не ол? Субханалла, бауырлар, қате ол, қате. Баяғыдан айтып келатырмын, субханалла, мынау болмайды, болмайды. Сажолдыркам баласын мына жер ұстап алады да ананы жарнама жасап жатады. Біз осындай жерден ақша таптық. Ну зачем ты такое делаешь, а? Ты рекламируй, но не такое же говно. Жүз рет айтамын, Авиа Адикус бүкіл адамның көзін ашты, жарайсың бауырым. Ол тек бәріміз, ол бәрінің масштабный проблема ол деген, білесіздер ме, масштабный. Ол дұрыс емес ондай реклама жасау деген. Мен де жасағым келеді, айтпақшы, Adinexbet бір ұтылған, олар қалай білесіздер ме, реклама беруші реклама береді, 40% ұтылғанын өзіне алады. Жоқ, кешіріп қойыңыздар, 50% өзіне алады, мен білемін, ондай салада жұмыс жасаймын. Жоқ, ондай салада емес, құдай сақтасын, андай салада киім,
Товарка, например, интернет жарнама жасайсыз ғой, оның процентін береді. Мысалы, мен Касперский реклама жасаймын да, Касперский какой-то маған 2-3% береді прибыльден. Ол 1500 теңге 12 мың сатады да, 1500 теңгесі маған береді. Казинода басқаша. Казинода мен казиноға келем ба, мысалы, Ахон Диляра біреудің атына келем ба, 50%-ын өмір бақи сол Ахонға реклама берушілер өмір бақи алады. Өмір бақи алады оны. Түсіндіңіздер ме? 50% мысалы 100 мың отырдым ба, 50 мың бар реклама беруші алады. 10 мың отырдым ба, 5 мың теңгесі мана казиноға түседі де, біз өмір бақи 5 жылдан кейін қайтып келсем де, ана түсе береді. Вот, ол жаман бауырлар. Ол харам. Реклама жасадына міндетті түрде пожалуй түсетіндер, ол дұрыс емес, ол деген алаяқ деп жазыңыздар, ол пожалуй түсеткен вообще дұрыс. Полиция не қарап отыр бұнандайлардың? Үкімет не қарап отыр? Ресей елінде запрещено дейді. Вообще Қазақстанда да запрещено қылдыру керек ол. Субханаллах. Халықта ақша жоқ дейміз. Мынандай ойнау дұрыс емес ол. А сен неге ойнадың десе, мен тексергім келді. 3000-нен артық салсаң, андай бонус береді. Ойбай, постоянно жарнама жасайды, өздеріңіз көресіздер ғой. Бірдеме салсаң 75 мың скриншотымен кәдімгі элементарно мен алданып қалдым. Мен лоханули деген сөз. Достар, мен бұрындар түсірген, по идее, видео. Маған внимание ешкім обращать етпейді, просмотр 500-ден аспайды. Авиадикурстікі уже 200 мыңнан жарайсың, трендке де шығып кеттім. Бірақ менде де шығардым бұрын. Мен баяғыдан жүрегім ауырады, ананы жарнама жасайды, мына жүрегім ауырады. Біреу алданып жатыр ғой, алданып жатыр ғой деп. Субханалла. Білмеймін, үкімет ол өзі қолға алу керек осындайларды. Атак не победить. Просто ана реклама беруші солидный суммасына. Менде просмотр жоқ қой вообще, маған 70 мың беріп тұр. Менің просмотрым 500-ге аспайды. Жетпейді. Маған 70 мың беріп, 60 мың беріп тұр. Ойлап қараңыздар. Мен ақшада қиналып жүрмін, бірақ шыдадым. Один эксперт шықты 40% проигрыштан деп шыдадым. Зато мен тазамын. Міне жүрегім таза мен. Допустим, один эксперт жасадым, реклама біреу ұтылып жатыр. Мен соған киім аламын, нан жеймін. Как от меня вот здесь пройдет? Как? Ну никак. Я не могу туда яхшами. Аж полайн. Нам не суда умер с ружьем, когда меня. Валлахи. Ну не буду я на это. Все, друзья, поворлар. Кичерк мой, друзья, эмоции вернутся. Жрик маурат. Ассаляму алейкум. Рахматуллахи. Баракатуху.